Ақмола облысындағы 20-ға жуық өзенде мұз жару жұмыстары жүргізілді. Әсіресе мамандар сілетімен жағаладағы су қорынан қауіптеніп отыр. Ал Атбасардағы атышулы Жабай өзенінде жағдай қалыпты. Қазір облыс бойынша 2000-нан астам құтқарушы мен 1000-нан аса техника дайын тұр. Су басу қаупі бар аймақтардан 869 мың текше метр қар шығарылған. Синоптиктер күннің күрт жылынғанын айтып, дабыл қағып жатыр. Сол себепті тасқынның алдын алу шараларын күшейту қажет. Ауа температурасының күрт көтерілуіне және жауын шашынға байланысты аймақта тасқын қаупі бар. Біздің болжам бойынша су деңгейі осы айдың 3-90-да көтерілуі мүмкін. Қатер сәуір айының басына дейін жалғасады. Жағдайды бақылауда ұстап отырмыз.